Коронавирус пандемиясы өршігінде дәрігерлеріміз жұқпалы індетке шалдыққандарды өлім аузынан аман алып шығу үшін күресті. Оқушыларымыз қашықтан оқығанда оларда білім кемесін қалдырмаған ұстаздардың еңбегі де зор. Ал енді өз өмірлерін жан пидаға салған еріктілердің ерлігіне бәріміз тәнті болдық. Міне осындай адамдарға құрмет көрсету мақсатында мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың жарлығымен халық алғысы медалі бекітілді. Және ол екібастұздық ерікті Самал Дүйсенбаеваға да табысталды. Сізге бүгін президенттің атынан және өзімнің атынан үлкен алғысымызды білдіреміз. Осындай өзіңіздің де басыңызда қаншама шаруаңыз бар, бала шағаңыз бар. Соңында бірдей қарап белсенді осындай қиын жағдайда белсенділігіңізді көрсетіп, қамқоршылығыңызды көрсетіп, қанша еңбек еттіңіз. Осының барлығы тегін қалған жоқ. Біз оның барлығын білеміз. Сіздің мейіріміңіз бен жомарт жүрегіңіз бәрімізге үлгі. Жалпы мен өзім ойлаймын, бұндай жағдайда қалай деп айтсақ, өзін өзі осындай жұрттың, елдің жағдайына түсініспен қарап, өзін өзі осындайға оқытап, осындай тек қана қара бастың шаруасымен емес, отбасының шаруасы емес, жалпы елді ойлап жүрген бүгінгі нағыз қаһармандық жағдай. Осы ерлігіңіз үшін, сіздің осындай үлкен кең көңіліңіз үшін тағы да бір қайталап президенттің атынан өзімнің атынан алғысымды білдіремін. Қашан да болсын осындай азаматтар мен азаматшаларымыз елімізде көп бола берсе, сонда біз ел боламыз, сонда біз жер боламыз, сонда біздің болашағымыз бар екені белгілі болады. Но арнайы сізге табыстаймын. Қазақстан Республика президентінің 2020 жылғы 14 қыркүйектегі жарлығы бойынша сізге құрметті Дүйсенбаева Самал Әділбекқызы халық алғысы атты мерекелі медальмен марапатталасыз. Өзіңіз білесіз жағдайды шағын ғана адаммен барлық карантиндік жағдайды сақтап отырып осындай марапаттадыңыз, әйтпесе үлкен зардапты беруге болушы еді. Мінекейіңіз құтты болсын. Рахмет сізге еңбегіңіз үшін. Баршамызға бұл кісі үлгі деп ойлаймын. Солай ғой? Құтты болсын. Арғасын осындай десеңіз. Самал Дүйсенбаева бүгінде Вита еріктілердің іздестіру жасағының үйлестірушісі. Пандемияны тоқтатамыз деп енгізген қатаң карантин кезіндегі оның атқарған жұмыстары орасан. Когда пошли закрытие этих подъездов. Көп қабатты үйлерде коронавируске шалдыққандар шығып, кіреберістер жабылған кезде біз тұрғындарға азық түлік жеткізіп тұрдық. Менің өзіме ерікті ретінде 5 кіреберіс бекітілді. Соларға қызмет көрсеттім. Ондағы тұрғындарға азық түлік жеткізіп, қолдау білдіріп отырдық. Провизорлық бөлімше ашылған кезде сонда да көмекке бардық. Кіреберіс бақылау бекеттерінде де тұрдық. Туғандары әкелген азық түлікті науқасқа шалдыққандарға апарып беріп жүрдік. Дәрі-дәрмек апарып тұрдық. Өздеріңде ауруға шалдығасыз деген сөздерден қорықпай, палатаға дейін барып, науқастардың қолына тапсыратынбыз. Самал Әділбекқызы 5 баланың анасы, сонда да қоғамды белсенді жандардың бірі. Вита еріктілердің іздестіру жасағы бұдан басқа хабар ошарсыз кеткендерді де іздестірумен айналысады. Және жыл басынан бастап 6-7 адамды іздеп тапқан. Сонымен қатар өмірдің қиын жағдайына тап болғандарды да еріктілер назардан бір сәт шығармайды. Ендеше мемлекеттік деңгейдегі марапатыңыз құтты болсын демекпіз.